Ден саулық алдымен өзімізге керек. Дегенмен көбіне өзге жанның саулығы үшін дәрігерлер өбек қағады. Ден деген дертті жазып, шипаз деген ақ халаттылар жылдың бір күнінде ғана ардақталмай, үнемі құрмет көрсетілсе, аздық етпес. Елдің амандығына алаңдап, айлап ауруханада жүрген дәрігерлердің еңбегін пандемия уақыты тағы бір дәлелдеді. Осы орайда Бәйдібек ауданы ақ желеңділердің еселі еңбегін естен шығармай, төл мерекесінде төріне шығарды. Бәйдібек ауданында денсаулық жанашырларының айшықты мерекесі ескерусіз қалмады. Баға жетпес құнды байлықтың құнын біліп, дәрігерлерді құрметке лайық деп тапқан аудан әкімдігі мен жергілікті аманат партиясы ақ желеңділердің басын қосып кездесу ұйымдастырды. Ауырған кезінде сенімен бірге ауырып, жаның сауыққанша қасыңда болады. Осындай еңбектерімен олар әрдайым жоғары құрметке лайықты деп лебізін білдірген аманат партиясы аудандық филиалының атқарушы хатшысы бір қатар дәрігерлер мен мейірбикелерге марапат жасады. Кешегі бір қиын кезеңдерде еңбек еттіңіздер. Жаңа айтып отыр ғой, ауруханасы жоқ, амбулаториясы жоқ. Үш ауылда 48 жыл еңбек еттім. Ол кездегі жағдайды біз білеміз. Мінекей соның куәсі болған осында тағы да бір қатар ағалар отыр. Мінекей Жамал ағамыз отыр, Нағима әпшеміз отыр. Мінекей қолынан сыпырғысымен көсеуі түспейтін бәйжанның айналасында тазалығы деп жүгіріп жүретін. Мінекей осындай басқа да аттарыңызды менің атымды атамады деп ренжімеңіздер. Барлықтарыңыздың еңбектеріңіз өте зор, өте бағалы, өте құрметке лайықты кәсіп иесіздер. Сондықтан да қадірменді ақ халатты абзал жандар, барлықтарыңызға ұзақ ғұмыр, отбасыларыңызға аманшылық, дендеріңізге саулық тілейміз. Гиппократ антына адал қызмет жасап, денсаулық саласына өзіндік үлестерін қосып, аудан халқының денсаулығын жақсартуда аянбай еңбек етіп, елдің алғысын арқалап жүрген жандарға аурухананың бас дәрігері Гүлдария Әбілдәбекқызы халық алғысы төсбелгісін табыстады. Мерекеде медицина саласында үздіксіз еңбек еткен ардагер дәрігерлер шетте қалмай, лайықты құрмет көрсетілді. Мен мақтанамын және қуанамын. Сендермен бірге 50 жылдай қызмет жасаппын. Міне, сендердің алдындағы ағаларыммен бірге. Мынау соның 48 жылы қарасаңғыда өтті. Құдайға шүкір, мынау бәріміз таңдымыз ал. Ел таныды, үлкен рахмет. Бір ауыз мынау дендерің сау болсын. Мынау жасап жатқан елге жасап жатқан қызметтерің абыройлы бола берсін. Жиында аудан әкімінің алғыс хатымен де бірнеше дәрігерлер марапатталды. Осы тұста айтып өтсек, бүгінде аудан халқына бір аурухана, 12 дәрігерлік амбулатория, 8 фельдшерлік акушерлік тірек, 28 медициналық тірек қызмет түрі жұмыс жасайды. Ағымдағы жылы құрамында хирург, лор, офтальмолог, акушер-гинеколог, эндокринолог, ультрадыбыстық зерттеу дәрігері, рентген, лаборант, зертханашы мамандары бар жылжымалы медициналық кешен аудан орталығынан шалғай орналасқан елді мекендерге шығып, тұрғындарға медициналық қызмет көрсетуде. Ауданның бас дәрігері Гүлдария Шардарбекова бүгінгі мерекелік шарада аурухана саласының жеткен жемісті еңбектері мен жетістіктерін саралап, әріптестерін төл мерекемен құттықтады. Біздің медицина қызметкерлерінің керекті қасиет ол көп емес. Бірінші білімді болса, екінші ақ жүрек, үлкен жүрек болуымызда. Үлкен жүрек болса, білімі болса, ол өзіне тиісті міндетіңді ойдарды атқарып, халықтың елдің алғысына бөлеп жататын жағдайда бізде көп. Әрине, біз мына екі жылдық әлемдегі болған келеңсіз жағдай болды ғой, енді пандемия коронавирусқа байланысты. Әрине, оны атап өтуге тура келеді, себебі біздің тек қазақ елімізде емес, қазағымызда емес, ол бүкіл дүние жүзіндегі тарихта қалған мылтықсыз майдан. Ол жердегі, ол кезеңдегі еңбек әрине есен. Біз сіздердің еңбектеріңізді өзіміз білеміз, ел біледі, халық біледі. Халықтың алғысына артық үлкен марапат жоқ біз үшін. Медицина саласының дамуына өзіндік үлесін қосып жүрген аудандық аурухана түрлі құрал жабдықтармен жабдықталып, мекемеге жаңа көліктер алынған. Білікті мамандармен тәжірибе алмасу үшін жергілікті дәрігерлер Анкара мен Стамбул қалаларына да барып келген. Жауапты қызметтен жалтармай жанын салып еңбек етіп келе жатқан маман иелері, қызметтеріңіздің биігінен көрініп, мерейлеріңіз арта берсін. Арайлым Әбсағат, Садыр Абдуманап, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.